мына Алмаз Шаршеновичте 6 жыл біз президент деп жүрсек, бұл кісінің деңгейі өте төмен. Бір ақылға сыйбаған, қандайда бір жас баланың да бір жасап алған ісін жасай тұрған бір оқиғаға түсіп жатыр. Бұл өте өкіндіреді. Мен қызматта діле болған жоқпын. Şu партияның ішінде өзімнің жарандық қатары ішімді алып жүрдім. Бірақ кадр мәселесінде өте чоң саясатты тура емес алып барғанын біз айтып та жүрдік. Бірақ еш нәрсеге көңіл бұрмайды екен да. Өзінің ғана шындық деп есептейді екен да. Адам баласының каждый по своим прав дегенде, өзінің шындығыменен жүрген адам бұл бір жеткілікті, терең ойда жүрген адам деп есептеймін. Бүгін мына жақсы жиын болып отырады. Біз бүгін аның жаман жағын айтыстан алыс болушымыз керек. Себебі аның жамандығын көшедегі баладағы, даже мектепте жүрген балдар біліп қалмады ғой. Ал кім екенін, қандай деңгейдегі адам екенін біліп қалады. Ошондуктан кім қылса өзіне қылады. Құдайдың астында ақ болсам, мен ешкімден қорқпаймын. Бірле Құдайдан қорқамын. Себебі тексеру болуы, арқандай еңсеге ақ жүрек болып барыш керек. Астанбаев бүгін мышықтан қорққан шыққан бұл. Же иттен қорққан мышық бұл. Өзінде бір нәрсе қаталты отпайды. Ошон үшін тұрмады туғандар. Ал өзінің деңгейін дағы бір жолы көрсетіп қойды.